Армысыздар, құрметті көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Бүгінде еліміздің 6 облысында 160-тан астам тұрғын үйді су басты. Қарағанды өңірінде ахуал қалай? Қызыл судан зардап шегу ықтималы бар ма? Мамандар қандай болжам жасап отыр? Облыста көлік салығы бойынша 670 миллион тенгеден астам қарызы бар азамат анықталды. Бірінші сәуірге дейін төленбесе көліктер айыппұл тұрағына қойылады. Шахармызда кіші ракетка шеберлер арасында Қазақстанның 6-шы жазғы спартакиадасы аяқталды. Командалық есепте қарағандықтар жеңіске жетті. Орталық және жергілікті мемлекеттік органдардың өзара іс-қимылы жөніндегі үйлестіру штабы су тасқыны кезеңіне қатысты ахуалды қарады. Қолданылған шараларға қарамастан қазірдің өзінде еліміздің 6 облысында 160-тан астам тұрғын үйді су басты. Алдын ала жүргізілген талдауға сәйкес елді мекендердегі тұрғын үйлерді су басу себептері өзендердегі су деңгейінің көтерілуі, қорғаныс бөгеттерінің қирауы, азаматтардың жеке учаскелерінен қардың уақытылы шығарылмауы және жол астындағы су өткізу құрылыстарының өткізу қабілетінің төмен болуы. Төтенше жағдайларды және жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлерінің ұсыныстарын орындау керек. Үй аймағын қардан уақытылы тазарту, инертті материалдарды және қаптарды дайындау, жергілікті атқарушы органдардан эвакуациялау пункттерді және оларды баратын жолдарды білу, үйлердің жанындағы орналасқан арықтарды және су өткізу құбырларын тазарту керек. Су қоймаларын қасында балаларды қараусыз қалтыруға болмайды, әсіресе мұз өтетін уақытта. Үйлестіру штабы барысында премьер-министр Әлихан Смайылов бекітілген су тасқына қарсы іс-шараларды және тиісті жол картасын іске асыру, сондай-ақ мемлекеттік органдар арасындағы тиімді өзара іс-қимыл арқылы кешенді түрде шешу қажеттігін атап өтті. Қазір еліміздің солтүстік өңірлерінде ауа температурасы жоғарылап келеді. Бұл қалың қарды ерітіп, жаңа тәуекелдердің пайда болуына әкеледі. Ал мамандар Қарағанды облысында әзірге жағдай тұрақты екенін алға тартады. 22 күнінен бастап жару жұмыстарына кірістік. Қазіргі жектезде 10 әртүрлі өзендердің бойында 10 учаскесінде көлемі 5000 шаршы метрге жуық жұмыстар бастадық. Ол енді жұмыстар қазіргі оңтүстік жақтан басталды, мына Қарқаралы өңірлерінен басталды. Қазір Осакаровка, Нұра аудандарының басында жасайтын боламыз. Пик паводка жаңағы 9-ы, 10-ы, 11-ші сәуірге келеді. Аяқталуы жыл сайын осы 17-ші, 17-сі, 18-і аяқталатын. Жалпы негізі осы қардың сінуіне байланысты жердің ылғалдығы күзгі нормадан төмендеп берген бізге сол да бір жақсы себеп болып отыр. Өткен демалыста қала әкімі Мейрам Қожықов пен төтенше жағдайлар басқармасының бастығы Нұрлан Шакенов шаһар аумағын аралап өтті. Атап айтқанда Михайловка, Федоров су қоймасы, саяжайлар және оңтүстік шығыс сектор бақыланды. Сондай-ақ канал салу жұмыстары, Салонка өзенін қалпына келтіру және жұмысшы елді мекендегі қорғаныс қорғаны құрылысы бойынша жұмыстар қаралды. Қар жамылғысы шамамен 50% құрайтыны атап өтілді. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртауда 2 жасар баланы айуандықпен өлтірген күдіктіні сот 2 айға қамау қалды. Қаскөй азаматтық некедегі әйелінің қаршадай ұлын 17 жерінен пышақтаған. Ішімдікке тойып алған ол бала жылай бергісін қолына пышақ алғанын айтып қылмысын мойындады. Қазір азамат уақытша ұстау изоляторынан тергеу абақтысына ауыстырылды. Еске сала кетсек, 23 наурызда қаладағы пәтерлердің бірінен баланың мәйіті табылды. Оны қатыгездікпен өлтірген 24 жастағы бүлдіршіннің анасымен бірге тұрған ер адам екені белгілі болды. Скажите, пожалуйста, вы в данном случае вину свою признаете? Суть подозрения вам ясна? Жас баланы өлтірді деген күдікпен 24 жастағы Теміртау қаласы тұрғыны ұсталды. Ол жасаған қылмысы туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99 бабы 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүргізілді. Өңірде жолдар санын жақсы және қанағаттанарлық жағдайда көбейту көзделіп отыр. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы мәлімдеді.
Быйыл Қарағандыдан Жезқазғанға дейін заманауи жолдың құрылысы басталады. Бүгінде тиісті жоба әзірленіп мемлекеттік сараптама жүргізіліп жатыр. Сондай осы жұмыс аясына билік Ақтас ауданындағы теміржол өткеліндегі кептеліс мәселесін шешуге уәде беріп отыр. Жол өткелінің құрылысы келесі жылға жоспарланған. По проекту Караганды-Жезқазған. Бүгінгі таңда Қарағанды-Жезқазған жолының бойында жоба әзірленді. Қазір ол мемлекеттік сараптамадан өтіп жатыр. Іске асыру биыл басталады деп жоспарланған. Жаңарқадан Қарағандыға қарай 40 шақырым автомобиль жол салынады. Яғни Қарағандыдан Жезқазғанға дейін одан әрі Қызылорда облысынан шығатын толық 4 жолақты жол болады. Сонымен қатар биыл Қарағанды Балқаш тас жолын қайта жөндеу жұмыстары толығымен аяқталады. Бұл бірнеше жылға созылып келе жатқан жобалардың бірі. Қазақстандықтар жаңа жолдың пайдалануға беріліп, еліміздің әрбір тұрғынына қол жетімді болуын көптен күтіп жүргендері жасырын емес. По проекту Караганды-Балқаш. Қарағанды-Балқаш жобасы бойынша қазіргі уақытта 372 шақырымдағы жаңа жолдың қозғалысы ашық. Қазір жалпы ұзындығы 2 шақырымды құрайтын 5 айналма жол бар. Биылғы жылы Қарағандыдан Балқашқа дейін жаңа төсем жолдың барлық ұзындығына жүруді қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Сондай-ақ биылғы жылы Қарағанды Қарқаралы тас жолының 44 шақырымы жөнделеді. Құрылыс жұмыстары асфальт зауыттары іске қосылғаннан кейін басталады деп жоспарланып отыр. Айжырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші сәуірде көлік салығын төлеушілер үшін мерзім аяқталады. Осыған орай Қарағанды облысының тұрғындары 2022 жыл үшін қарыздарын өтеулері қажет. Тұрғындар берешегін е-салық азамат қосымшасы арқылы тексерулеріне болады. 2022 жылғы тұрғындардың жалпы салық мөлшері 4 миллиард 700 миллион теңгені құрайды. Оның ішінде 600 миллионына жеңілдік қолданылған. Оған мүгедектер, Ұлы Отан соғысы ардагерлері, көпбалалы аналар, шаруа қожалықтарының иелері жатады. Инвалидтер бір автокөлік, жылына бір автокөліктен жеңілдік алады. Бір ол енді алтын мать героиня, алтын алқа, күміс алқа, участники Великой Отечественной войны, приравненные к ним лица, халық қахарманы. И бұның ішінде жаңағы христианские, фермерские хозяйства, главы и члены христианских, фермерских хозяйств кіреді. Соның бәрі осы Қарағанды облысы бойынша 15 мың адамның шамасында салықтан 600 миллион теңгеге салықтан босатылады. Бірінші сәуірден кейін қарызы бар тұлғаларға хабарлама жіберіледі. Одан соң 30 күнде бұйрық шығарылады. Егер де берешек 5 күнде төленбесе, сот орындаушысына өтеді. Сондай-ақ қарызын жалтарушы оның қызметтері үшін 25% қосымша ақы төлейтін болады. Осындай келеңсіздіктерді тудырмау мақсатында облыстық кірістер департаменті тұрғындарға уақытылы төлемді жүргізуді сұрайды. Салықты уақытында төлеуін сіздерден сұрай, оны уақытында төлеу керек. Салық бұйрық жеке сот орындаушыларға өтеді. Сосын жеке сот орындаушылар өздерінің құқықтарымен жаңа борыштарды, берешектерді сіздерден жинайды. Айта кететін жағдай, жол талғамайтын көліктердің салық мөлшері көп болғандықтан, оны төлемей жүргендердің қарасы қаптаған. Сондай-ақ жүргізілмейтін, яғни ұрланған, істен шыққан, өртеніп кеткен көліктерді есептен шығару қажет екендігі де аталып өтілді. Сәуір айынан бастап жергілікті полиция мен кірістер департаменті бірігіп жалтарушыларды ұстап, олардың көлігін айыппұл тұрағына жіберуді жоспарға алып отыр. Өндірістік емес басқармасының басшысы ауылды жерлердің тұрғындары салықты уақытылы төлейтіндігінде айта кетті. Дидар Қалқатайқызы, Исмаил Әбдірәсіл, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал бізде қазір шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Ақпаратты хабар тарату демеушісі Еламет компаниясымен Алмак Плюс физиотерапиялық аппараты. Алмак Плюс артрит, артроз және остеохондрозға көмектеседі. Артриттің, артроздың, остеохондроздың өршуін жеңілдету және ұзақ мерзімді тұрақты ремиссиясын сақтауға қабілетті. Буындар мен омыртқаның ауырсынуын жеңілдету және қабынуды азайту үшін қолданылады. Жедел кезеңде қолдануға рұқсат етілген жалғыз физиотерапиялық құрылғы.
қаланың дәріханаларынан сұраңыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Көктемгі мерекелер қарсаңында Бұқар Жырау ауданында ұлттық дәстүрді ұлықтап жүрген келіндер сайысы ұйымдастырылды. Байқауға 7 үміткер қатысты. Олар өнегелі келіннің үлгісін көпшілік алдында көрсетті. Жүлдегерлерге қаржылай сыйлықтар табысталды. Бұқар Жырау ауданында өткен әдепті келін ауыл көркі байқауына 7 түрлі мекеменің қызметкерлері қатысты. Сайыста 7 келін 6 кезең бойынша бақтарын сынап, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеді. Тартысты додаға өнер саласының мамандары мен жауапты өкілдері қазылық жасады. Алғашқы кезеңде сайыскерлер өздерін таныстырса, одан кейін ұлттық салт-дәстүрлерге байланысты тапсырмалар мен сұрақтарға жауап берді. Сондай-ақ ерекше киімде сән үлгісін көрсетті. Келесі кезеңдерде қолөнер бұйымдарын жасап, дәмді тағам дайындап, өз өнерлерін көрерменге ұсынды. Шаран масаты бұл енді жаңағы ауылдың келіні, жалпы келін қандай болу керек, инабаты қандай, тәлім тәрбиесін көрсетуге сондай мақсатты. Маған ұнағаны жаңағы қыздардың өз ойларынан шығарған жаңағы киім үлгілері өте керемет. Айжан Исатаева Бұқар Жырау аудандық руханият қосымша білім беру орталығында робототехника педагогы болып қызмет атқарады. Сайысқа да осы ұжымның атынан түсті. Бүгінде орталықта 60-қа тарта балаға білім мен тәрбие беріп келеді. Айтуынша мұндай үлкен додаға тұңғыш рет қатысып отыр. Айжан Бейсенбайқызының талантын қазылар алқасы жоғары бағалап, бірінші орынды иеленді. Бүгінгі іс-шараға мен өзімді таныстырдым, би де биледім, ән де салдым, барлық өнерімді салдым. Өзіме ұнаған менің қолымнан шыққан, төрге іліп қоятын қазақи нақышта үй тұмарын жасадым. Әдепті келін ауыл көркі байқауында бас жүлдені аудандық аурухана атынан қатысқан медицина маманы Жібек Саттарова иеленді. Мерекелік іс-шара барысында қарағандылық және жергілікті өнерпаздар салтанатты кештің көркін қыздырды. Бұл сайысты тәрбиелі іскер отбасының ұйытқысы болып отырған жас аналар қауымы мен қазақтың келіндерінің өнегесі көпшілікке көрсетілді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа Қарағанды үстел теннис орталығында кіші ракетка шеберлер арасында Қазақстанның 6-шы жазғы спартакиадасы аяқталды. Командалық есепте қарағандылықтар айқын басымдықпен жеңіске жетті. Ерлер арасындағы турнирдің финалында астаналық Кирилл Герасименко мен қарағандылық Алан Құрманғалиев кездесті. Нәтижесінде тәжірибелі Герасименко 4-1 есебімен жеңіске жетті. Әйелдер арасында чемпион атағы үшін ұлттық құраманың көшбасшылары қарағандылық Зәуреш Ақашева мен шымкенттік Сарвиноз Меркадиева сайысты. Бұл додада Ақашева басым түсті. Есеп 4-1. Айта кетейік, өткен жылы Павлодарда өткен Қазақстан чемпионатында жеке жарыстардың финалында осы спортшылар бір-бірімен кездескен еді. Біріншіден мен осы жарысқа физикалық тұрғыда мейлінше дайындалып келдім. Психологиялық тұрғыдан жаттықтырушыларым дайындады. Мен үшін жеке жарыс тиімді. Себебі онда бар жағдайды өзің барлап отырасың. Ал жұптық жарыста әріптестеріңді бағып отыру керек. Оған қоса оның әдістері өзіме сәйкес келмей жатады. Аралас жұптық сайыстарда Кирилл Герасименко мен Анастасия Лаврованың дуэті 3-0 таза есеппен Зәуреш Ақашева мен Владислав Захаровтың жұбын жеңді. Елдер арасындағы жұптық жарыстардың финалында ағайынды Кирилл мен Александр Герасименколармен сайысқан Алан Құрманғалиев пен Владислав Захаров жеңіске жетті. Нужно продумать действия наперед, то есть иметь какой-то план. Мұнда да алдын ала жоспарлап, қайдан қалай соққы жасау керегін ойлану керек. Физикалық күшті дайындықта аса қажет. Біз бұл жарысқа барынша дайындалдық. Залда отырған жанкүйерлеріміздің ерекше қолдауы жарыста бізге күш жігер берді. Командалық турнир басында ерлер мен әйелдер арасындағы екі тарапта да қарағандылық теннисшілер басым түсті. Спартакиада да жақсы өнер көрсету үшін үздіксіз жаттығулар мен көптеген жарыстардың да әсері мол дейді қатысушылар. Где-то 85 человек было у женщин. Шамамен бұл жарысқа 85 әйел адам және 93 ер адам қатысып жатыр. Мұнда командалық жарыстың да есебі шығарылды. Онда қай облыс қанша медаль алғаны есептеледі. Осы сайыста Қазақстанның ең үздік теннисшілері сайысқа түсті. Турнирге еліміздің түкпір-түкпірінен барлығы 180 астам спортшы қатысты. Республикалық спартакиада 4 жылда бір рет өтеді. Бұл қазірдің өзінде 6-шы жарыс. Бүгінде Қазақстанда үстел теннисі уақыт өткен сайын дамып келеді. Оның көрсеткіші халықаралық турнирлердегі сайыстардан анық байқалады. Жаңабек Нар, Зұлқарнай Есмахаев, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандылық гимнастшыны мемлекет басшысы марапаттады. Мәдениет және спорт министрі Асхат Оралов Данил Мұсабаевқа жақында әлем кубогынан алған алтын жүлдесі үшін Қасым Жомарт Тоқаевтың атынан алғыс хат табыстады. Мәдениет және спорт министрлігінің ақпараты бойынша жақында ведомство басшысы әлем кубогында батуттық гимнастикадан өнер көрсеткен қазақстандық спортшылармен кездесті. Асхат Оралов оларды жеңістермен құттықтап, ел басшысы атынан құттықтау сөзімен алғыс хатын марапаттады. Министр өз сөзінде спортшылардың болашақтары жарқын екендігін айтты. Сонымен қатар жақында өтетін Азияда және олимпиадалық ойындарға сәттілік тіледі. Шайбалы хоккейден Қазақстан чемпионатының плей-офф кезеңінің финалистері анықталды. Олар астаналық «Номад» және ташкенттік «Хума» клубы. Алғашқы финалдық кездесулер сәуір айының басында Өзбекстан астанасында өтеді. Екінші және үшінші сәуірде Ташкентте финалдық серияның алғашқы матчтары өтеді. Жергілікті Хума клубы астаналық Номадты қабылдайды. Одан кейін командалар 7-ші және 8-ші сәуірде Астанада ойнайды. Егер де осы ойындарда жеңімпаз анықталмаса, серияның 5-ші, 6-ші және 7-ші матчтары ұйымдастырылады. Ал жартылай финалда Номадқа есе жіберген Қарағандылық Сарыарқа клубы ресми түрде күміс жүлдегер деп танылды. Чемпионат ережесі бойынша жүлдегерлерді бөлу тек қазақстандық клубтар арасында жүргізіледі. Шетелдік Хума клубы ауыспалы кубоктың егері бола алады, бірақ финалдық орындардың бөлінуіне әсер етпейді. Осылайша Қарағандылық Сарыарқа жартылай финалға шығып чемпионаттың күміс жүлдегері атанды. Дидар Қалқатайқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.